Ассалаумағалейкум достар, бізде алдыңғы видеоның жеңімпазы Казгеймбек Султанов деген жігіт шарттарды орындапты ма көресі лайк, Fresh KZ арнасына тіркеліпті, найс, құттықтаймын бро, Нұр Ченел арнасынан 500 теңге ұтып алдың деп комментария жазып жібереміз. Болды, содан кейін достар, сіздер 10.000 теңге ұтып алғыларыңыз келе ма? Онда шарттарын айтайын. Бірінші, Лео KZ арнасына тіркеліміз міндетті түрде сілтемесі төменде болады. Сосын Лео KZ арнасында бір видео бар, конкурс деген. Сол видеодағы шарттардың бәрін орындаймыз. Солайынан сол конкурста жеңімпаз болуларыңызға болады. Ал ендеше сіздерге сәттілік. Біз өзіміздің видеомызға кеттік. Міне мұны менің бұхам, свалкеге өткізіп жібердім. Короче, бұны еш нәрсеге жараттыра алмадым. Запчастарын барлығы бытышаты шығып кеткен. Енді мұны алдыңғы бір дүңгілегін шешіп алуға болады, бірақ майысып бір түрлі болып кеткен сияқты. Бұха деп мынаны кім айтады алдынан қарайтын болсаң, іші бір басқа машина оқсайды ғой. Дүңгілектер конкретно жалпақ екен. Езіліп бытшыт шығып кеткен, оның арт жағы мүлдем бытшыты шығып кеткен. Бампері дейтін бамперде қалмаған, багіде неуіп біткен мынау ема. Қысқасын айтқанда әңгіме былай. Короче, бұл менің гаражымда тұрды бір аптадай, содан кейін орын алып тұрды да, бір басқа машина алайын деп шештім. Бұның орнына бір арзан жигули ма, сол жигулиді алып, тюнинговать еткім келді. Бір дрифтерске машина жасап дрифтовать етіп деген сияқты. Но бұха еш нәрсеге жаратпайтын болған соң, өшім өткізіп жібердім сол кеге. Кеттік, ендеше кеттім, мен үйге барайын. Мәссаған мына жақта не шіріп кеткен машина тұр, оқ дейді. Танкі тұр ғой мына жақта, базар жоқ. Қазір дейтін сағат қанша болды екен? Қазір дейтін сағат 7:13 кетті. Оо, нормально. Ема, мен үйге қалай қайтам? Е, айтпақшы, косой үйінде ғой қазір, базар жоқ. Косойға звондай салмайын ба, иә? Сөйтейік. Косой, короче, бір жұмыстармен келе алмаймын дейді. Такси шақыра сал деді. Короче, шақыра сал Яндекс такси. А, өзі келіп қойды ма? Базар жоқ, мәссаған. Но такси ма сұрастырып біле салайық. Алло, братан, такси ма бұл? Я, такси. А, все, базар жоқ. Ламборджини мен келетін таксиді бірінші рет көріп тұрмын жалпы. Мына мен таксовать етем дегенше ақшаң вообще кетіп бытшыт болады ғой. Братан, короче, Вайнвуд Хиллзға дейін апарып тастайсың ғой, иә? Все. Мәссаған, ламборджиниге шынымды айтайын, бірінші рет отырып тұрмын. Базар жоқ, мынаның салоны деген как будто бір низкий машинада отырған сияқтысың, бірақ шынымен де низкий машина ғой бұл дейді. Ема, орнынан жылады ғой, базар жоқ. Артын көру қиын екен мына жақтан, бірақ мынандай машинаны соғып алсаң да проблема сияқты ғой. Опана, тузик, че там? Прикинь, мені ламборджинимен әкеліп тастады ғой ейдин. Базар жоқ, че там, тузик, қыдырың келіп тұр ма? Менің мына жерде мустангым тұр ғой. Енді бұл мустангты мынау гаражға кіргізіп қоя берсем болады, өйткені гараж дейтін босады. Жаңағы байхана апарып тастадым. Қайсы маған звондап жатқан? Алло, че там, Генри? Джонни, мына жақта бір жарыс туындап жатыр, машина керек емес па саған? Ну, қандай жарыс ол мысалға? Короче, жигулимен жарысасың сен, ол любой машинан айырам деп қояды короче. Қойшы, болды ғой, барып тұрмын ғой, қаншада? Сол кешкі жақын. Все, давай. Ема, базар жоқ, жигулимен жарысамыз, тузик, барасың ба сенде? Қасымда отырасың. Ал ендеше кеттік үйге, барайық та кірейік та ұйықтайық, кеш болған күтейік ендеше. Ал жарыс қалай болатынын көрсетейін Генриға. В общем, әңгіме жетім былай. Генриға жақсылап хабарласып бәрін сұрап алдым. Машиналарыңды тікесіңдер деді ғой. Ол менің қарсыласым жигулиін тігеді, ал мен мустангты тігемін. Ол айтады короче, любойын айырамын дейді, моторын тюнинговать етіп алған ба, бір нәрсе басқа машина моторын сап қойған ба, сондай бір нәрсе деді. Генриден сұрадым, өзі де білмейді жалпы. Айтты, Джонни, сен полюбас ұтып кетесің оны деді. Сен мустангым полюбом қатты жүреді деді. О, мына жерін асықпай өтейік, өйткені байкерлер кетіп бара жатыр ғой, маған особо так проблема керек емес. Байкерлердің бүйтіп асықпай обгон жасай. Ема, да ну, байкерлер, че там, братан, нормально ма бәрі? И атпа. Ойбай, қаштық. Ема, мына жақта менде де пистолет бар жалпы, пистолетімізді аламыз да. Менде пистолетім дейді, ұмытып кеттім, қашайық лучше. Базар жоқ, проблема ғой осындай. Қашайық мына жерін тез. Лобовойына оқ тиіпті. Ема, енді лобовойын ауыстыру керек болды ғой. Ай, біліп ем осындай бір нәрсе болатын, сезбен бір жерімен де қоясың да.
Сатканчы болды кәдір. Сағат дейтін жеті болды, 8-ге дейін өгеру керек жалпы. Кетмін сол жаққа, тез-тез барайын, газ пол! Міне келдім мен, стартта дайында алып тұрғы екеуміз, но машинасына бір нәрсе құйып жатыр, әйтер моторын бір нәрсе істеп жатыр. Өшім көрекші, не жүгілі бұр, семерка ғой, как обычно семерка, әйтер титанкысын ауыстырып қойып та обычны, темір емес, екі глушитель барды, құп кәтмін жалпы. Подвескаларын ауыстырып қойыпты, моторында не бар, әйтер наушник киіп алған, мен тыңдағысы да келмейді. Опана, чё-то моторы подозрительный сияқты ғой мына, кәне міне біле, чё-то глушитель моторында да бар ма, түсініксіз бір нәрсе екен. Енді менің машинам кішкене лобовой қуатын атып бытшын шығар. Ах ты, мына жерім байқамаппын ғой, жаңа бір байкерді тура осы жермен қақтым ғой. Енді бұл жерін бір нәрсеге бояп жібереміз, лобовойын ауыстырып жібереміз, бірақ еш нәрсе болған жоқ жалпы, иә. Басқа жеріне еш нәрсе болмапты, енді мынау моторына майын бәрін құйып настройки етсін, содан кейін жарысты бастайтын боламыз. Жүре тұрайын, мен мына жерде кафе ма, бір нәрсе бар ма, қарын ашып кетті ғой. Кафе ма, не ол, кіріп шығайықшы, магазин ба. Чотан, братан, сен ба бәрін айырып жүрген гонкадан ұтылып қалдың ғой, әсі түсінбедім не болған. Эй, эй, қайда? Эй! Да, мынау жынды ма е? Мә, өкпелеп қалған сияқты, походу өкпелетіп қойған сияқтым ғой. Кетіп баратсың, қарасайш. Бұл түсініксіз адамның көлігі жақсы жүріп қояды екен бастағанда, шен старттан жұлып кетті ғой, фарасына немене бәле наклейка жабыстырып қойған. Базар жоқ, тюнинг ұнап тұр жалпы мынау машинаның. Өзі кетіп бара жатыр, қайда кетіп бара жатқан білмеймін, енді мынаны үйге алып кету керек маған бір нәрсе қылып. Базар жоқ, салон көрейікші, айдап көрейікші бұл. Жигули еді, жига ма жига. Айдамаға алу көп болды, бұрында ауылда айдаушы ем. Папам машинасы осында еді, неғып қоясында. Вау, көрген, лада седан, баклажан, нормально жүретін сияқты походу, опа, опа, ох ты, базар жоқ, базар жоқ, жарайды, лучше бұны, қазір бірінші үйге апарайын, бірін эвакуатор ма, бірін еш шақыра самай ма, басты ұрпай, кезе-кезе қайта-қайта келіп жүргенше бұл жері айдала ғой мен кә, ауыл жақты жүрім ғой, ауылға апары самай ма, не жерде, е, сүйтен көрі кетмін, оу, свинка пеппа, қысқасын айтқанда екі көлікті де ауылға әкеліп тастадым. Шыңғырып жүрген осы свинка пеппаға не болған? Алло, алло, чё там? Бір жер ауырып болған сияқты, походу құйрығын қара, вообще домалақтан тастаған. Мустангты де алып келдім, вообще мұз жерде болды ғой жарыс жалпы. Мынау біздің братан әлі билеп тұр, шаршамайды екен, красавчик, билеуді қоймайды, мына жерде мафон бар, өлеңді жыртып тұр. Опана, мына жерде дерзкий байк тұр ғой, ема, ну чё за байк? Айдап көрейікші қана, ебой, айдауға болады жәр енді. Осы ауылдағы үйдің байықтары ғой, бұл жерде барлығы бір-бірінің машинасын айдап жүре береді. Опана, базар жоқ жүріп қоятын сияқты мынау байық. Қана алдын көтерейік, ема. Газды да қанса басып көрейікші, ооо, мәссағаннан амайтыса тұр, дерзкий екен, артқы дөңгелегі вообще бүйтіп-бүйтіп секіреміз, секіреміз экстремальный трюк, ооо, енді мына жаққа жөндеп жетеміз, и жабыспау керек ең басы, уф, нормальный түстік па, ооо, базар жоқ конкретно, базар жоқ мотоцикл екен, но мотоциклды мен бірінші рет көріп тұрмын мына жерде. Ауылда дейтін кешкі жақын закат жынды көрінеді бар ғой, ема. Мына жақта мотоциклмен біреу кетіп бара жатыр, тауға шығатын мотоцикл ғой, горный мотоцикл дейді. Опана, мына жерде жарыс болайын деп жатқан сияқты ғой, давайте қатысып тастамаймыз ба, ебой. Салам жігіттер, мен қатысам, мына жерде бола ма қатысуға? It's my life, опана, мына жақта
Манчестер тұрғытауға шығат мотоциклер, че там жігіттер жарысуға бола ма? Қалай өзі? Жігіттер жарысқысы келмей тұр ғой, че там. Салам алейкум, братан, сен ба главный? Әдеміз, братан, әдей емес. Тиспе. Қаштық. Ой, кеш ем, а? Қоймай дейін, бір тип қойым, случайно, сүрініп қалым ғой, братан, ойбай. Өзі қашып кетті аняқтан жігіттер. Насаған, енді тиісуші болма маған. Кетті, короче, тез мына жерден кетіп қалайық, мидтер жыртып келеді, мен білемін ғой. Ауылдың өзіне жыртып келеді мидтер деген опасный Америкадағы. Артқа қарай жүреміз бұлайынан. Енді кеттік үйге барайық та, лучше ертең екі машинаны да қалаға алып кетейін. Ойбай. Оппаны көріп қалды. Топпала, оппаны, дима. Мына жерде секіретін жер бар еді ғой, қай жақта ема, бір секіреміз, артқа да секіріп кеткен соң ғой, базар жоқ, әшейін мен деген мына жақта конкретно мотопаркурист екен ғой, оказывается, иә. О, ауылға қарай мына жерін секіре салмаймыз ба, вообще осылаймен секіре салған дұрыс болатын шығар. Ойбай, қайта, уф, мәссаған. Күршаға секіріп кеттім вообще. О, біздің бір атаны әлі билеп тұр мына жерде. Мотоциклді орнына ешнәрсе болмағандай парковать ете салайық. Менің қаяқтан түскенім ешкім көрмегенде сияқты ғой, походу. Все, кет мен өз үйіме барайын. Лай, Чилиат тауы. Осы Лос-Анджелес қаласындағы ең биік таулардың бірі. Оппана! Эй! Тузиктің баласы ма, немене біле тузиктен айнымайды ғой, базар жоқ. Үйдегілер ит асырап алған ба, не тағы да күшік қой мынау. Қалай, еу, атың кім сенің? Атың кім? Чо-то мені танымай тұрған сияқты. Походу, мені бұл бірінші рет көріп тұр ғой, сол үшін танымай тұрға айтпақшы, мен де бұны бірінші рет көріп тұрмын. Давайте ана жаққа барып, кішкене суға шомылып қайтпаймыз ба, деген сияқты ыстықтап кеттік қой, әйтпесе далада жүре бер. Суға раш етеміз, суға раш етіп бара жатырмын, суға кіреміз. Су деген керемет. Вообще, погода дегенде дерзкий, давайте бір сүңгіп тастамаймын ба, вообще. Мына жақта балықтар да көп екен ғой, балық алу керек. Бергіл, статпай енді. Балықтан алғын жасап кетті ғой, деген вообще отморозық екен ғой, оказывается.